Сәлем достар, қалайсыздар? Ал той туралы деп жаман айтып жатсыңдар ғой. Мен біреуге күлкім ұнамайды, біреуге түрім ұнамайды. В общем, менің сөзім тыңдасаңдар, түрімді, күлкімді не істейсіңдер? Сөзді тыңдау керек адам. Не айтып жатыр мына? Мына келіншек не айтып жатыр? Дұрыс па, дұрыс емес па деп, о, қатын деп жаман сөздерді қалай айтасыңдар? Менің айтайын дегенім, босқа китайский ойыншықтарды шашып, тойдың бардағын шығардыңдар. Ешкімге ол ұнап отырған жоқ, алып кетеді ғой, шашқасын шашу деп, той болсын деп, ырымдап. Шапандар беріп отырған, небір шапандар. Негізі шапанның орнына достар домбыра жақсы. Әрбір қазақтың үйінде домбыра тұру керек төрде. Мына бір құда болып барған, міне жазып, уақытын бәрін жазып, қай уақытта Ақмарал деген келін алып келдік. Сондағы берген бас құдаға ас қайтарғанда берген домбыра. Приятно ма? Приятно. Төрде тұра ма? Тұрады. Қазақтың домбырасы әрбір үйдің төрінде тұру керек. Мынаны айтып қоямын сізге, құданың бергені құда түскендегі деп күшті. Приятно ма? Приятно. Пайдағаса ма? Пайдағасады. Шапанды бересіңдер, шапанды аппаратта лақтырып тастайды, оны апарып екіншісіне береді, үшіншісіне береді, будаланып қалады. Идея ма? Жақсы идея. Қытайдың ойыншығынан жақсы ма? Жақсы. Вот достар, маған тіркеліп лайк басыңыздар.